Allah assalamu aleyküm kep kaldık. Üçüncü video. Mana qarangdar. Qancha baqasi? 6 million deydi. 2019 yilgi 777 705 23 01 deydi. Өзің мотор тұрмай екен, или басқа мотор тұрмай екен. Степ тастаған ғой. Істеген де сырттарын істеген ау. Іші руль ауысқан екен. Музыкалар қойған жан жағына. Сигналдарын ауыстырған ау. Басқа. Алты миллион. Ары қарай кетейік, бізге камералар қызық болып тұр. Американс XL E дейді. 55 болып келе ма? Бұлар қалай болып келеді? 53 па? 9 миллион 700 2012 дейді автомат. 777 292 05 05 дейді. Камерлер түсіріп көрейікші бір айланды ма? Камерлер, камерлер. Светофарда көріп қалсаң замыр дейді. Тағы да біреу тұр ма жерде камерлер? 9 миллион 200 камерлер 50-лік. 2.5 объем 2014 120 мың пробег 702 661 01 11 дегенге хабарласасыздар. Анандай номермен тұр ғой. Машина көп кіріп жатыр барлығы, бірақ та 30 бір күтті ғой. Не болса да, не болса да вакансия деп тұр ғой. Бағасын қойдық қой. 9 миллион 700 екен. Американец болды. Американецтер что-то көбейіп тұр ма? Жарықтық саната мен кияға қызығып жүрмін. Бір сабыр әзімді көлік ала алмадық қой негізі ма? XL. Американец. Американец. Леджені не тіребейді. 9700 2012 дейді. 158 мың пробегті айырып тастаған. Үйге жете алмай жатырмын ғой. Мына жерде тағы біреу тұр екен. Авто из Корея дейді. 155 мың пробег 2012-5 8 миллион 600 777 292 05 05 дейді. Серий Бұлғары шоу. Алдында ана жақта жүр қалдыңдар ше. Қырықтық. Қырықтық что-то. Қарлары Осман бекен или сондай бола ма что-то. Вообще. Кореядан келген деп қойып пен. Жағдай жақсы сияқты, сыртқы жағдай. Toyota 2012-де 7 Sienna ма? 8 миллион 800 мың теңге сұрапты екен. Сіздікі? Жоқ, бен жоқ. 12 миллион 700 дейді. 70-тік па, 75-тік па? 70-тік екен. 2.5 автомат 2018 777 292 0505. Бұлардың бағалары да түсті. Түсіп жатыр. Қанша не болсаң да, Камри болсаң да бағаны түсіріп жатыр. Қытайлар ассалаумағалейкум деп кіріп келген еді. Барлығы не қылып қалды ғой, не жатыр. Бағаларын түсіріп қалды ғой. 1490 14 миллион 900 мың теңге Камри, 111 мың пробег жүріп тастаған. Нелер көп что-то. Американстер. Американстер. Мына жақта да біреу тұр екен. Камри түсіре берме, айланайық бір екі тағы. 8 миллион 700 20-лік 2013 жылғы деп жазып қойыпты. Продам Lexus дейді. 8 миллион 900 мың теңге Elantra 2020 жылғы. BMW 6 миллион 700 2005 жылғы. Мына не? 701, 756, 26, 75 дейді. Мынау екен енді қандай, китайский ма екен? Несін жазбапты. Адресін жазбапты. 11 миллион 500 Santa Fe 2017 объем 2. 707, 514, 55, 514, 15, 56 дейді хабарласыңыздар. Kia мен Hyundai-ға бас кетті. 13 миллион 900 мың теңге болса мынандай. Hyundai Grand Air дейді. 2.5
автомат 13 905 219 0442 дегенге кабарласасыздар вообще. Санта-Фе. Эй, гранде деп атайын. 5700 теңге осындай Грузиядан келген Hyundai көлігі тұр екен. 2018 2.4 707 566 4404 дейді. 5700-ге қымбат, арзан. Договоримся деп қойды. Camry 2014 жылғы 55. Капотына бір темір түскен бе екен, осы бірдеңе түскен қырмен. Хабарласасыздар. Жарықтың сол басын қарашы, сол басын ағып тұрға. 15 200 2012 2.5 701 267 90 52 дейді. Адам аз базарда, или енді келеді. Бірақ қандай кезде көліктер келіп абыр сабыр болып отатын. Қаншаға бересің, да қаншаға бересің? Отпакты түсіріп қойшы, отпак іздеп жүргендер болып қалса 8 444 000 деп қойды енді. 44 444 деп енді 8 400 деп тұр қойшы. Ары жақта уже кіре берісте қытайлар уже жаулаған, уже қатардың барлығын, китайский машина барлығын қойып тастаған. Рассрочкамен де береміз деп тұр. Мысалға мынау 2 жылға рассрочка, қалғаны одан өтіп кетсең кредит деп жатыр ғой, 7 жылға дейді. Кабес 2014 объем 2, қателеспесем 8.5 миллион деді. 70 түсі жақсы екен, бірақ бағасы жоқ. Kia Joy ма, Soul ма, бұның бағасы жоқ. Camry-дің бағасы жоқ. Hyundai-дің бағасы бар екен, 9 800 дейді. Автомат екен. 2010 қанша? 2014 701 317 90 дегенге хабарласасыздар. Китайский рядтағы рядқа бір барып көрейікші, не ойлап жүр екен. Мына қателеспесем алдыңғы базада тұрған один хозяин деп. Қанша бағасын жазып отыр? Ай, мына Lexus тұр. Lexus-ты жуып тастап, жуып 7.5 миллион теңге. 2003 3.1 5.97 47 58 дейді. Енді мынау Lexus қой, бірақ Lexus мен бірақ баға 7 миллионға беремін деп тұрған. Юлинг па сондай вообще. Электрі қайтар ғой, бір жағы электрі, бір жағы не, бензин ғой деймін, қателеспесем. Мынаны қара, Hyundai-дан ұрлаған ғой мынаны конкретно. Hyundai-ның көтені ғой мынау. Присоска жоқ па? Бағаларын қоймапты. Осы осындай бағалар. Грузовойлары тұр қазір, бірақ жазып қалсаң шығып қалып жатыр ғой, бере салам деп. Автосалон жетеді, басы басын ашып алған. Эйр автосалон, кер автосалон. Бұл Крузер 007 эко дейді, экош па екен? Жалпы осы бағалар, каналға тіркеліп лайк басып жазып кетіңіздер. Утилыз бар алсын деп